dostlar bugün kantardın. Mocu etsin tağımızı kadendin. Kamara gelin. Çukura çulduzuna sert degen söz geldi. Susun aşalı esik deyip geldi. Odan geyin bir türü suqunsız kulağı sal bırak etke bir arap kisini körsetti basında sәлдес бар бит ораған намаз оқып жатыр ма көп сұрақтарына жауап таба алмай сосын хикметтері жоқ сондай бір кезең болып жатыр екен мына жақта сондай арабтарда содан бір тоғаннан симонтап жасалған жаңа тоған екен содан су ағып жатыр екен судың қысымы жоғары екен су тоған су арқылы көптеген жерлерге сол су арқылы балапан ағаштар өсіп шығады екен. Соны көрсетіп жатыр. Судың ішін жоғары жағында сумен бірге ағаштар өсіп жатыр. Осындай көрініс болды. Бисмиллахиррахманиррахим. Төбеден еңбек тұстан еселенген қуаттар еніп, бас аурулары қозады екен. Осы төбеден енетін қуаттар арқылы жүрекке де әсер беріп, жүрек аурулары қозғалады екен. Сондай-ақ көп уақыт бойы жасырын түрде белгі бермеген жүрек аурулары да айқындалады екен. Сондай-ақ бұл еселен түсетін қуаттардың оңдылық әсері ұсақ қан тамырлардың шимайларын жазады екен бір жағынан. Зікір қуатында күре тамыр бел сүйектерге шипа бар. Сондай-ақ қателеспесем, Латын Америка мемлекетінде құйынды дауыл болып, біраз үй ғимараттар құлайды екен. Сонымен қатар адам шығыны да болатын түрі бар. Көріністе бастары үлбіреп тұрған шашақ секілді өсімдік көрінді, ақселеу деп түсіндім. Осы шөптің түрлі қасиеттері бар екен, ашылмаған адам ағзасын жасартатын бір кереметі бар екен. Осы шөпке бұрылыс шөпті тұндырып, 30 күн бойы шомылса, адамның ағзасына өте пайдасы зор екен. Сондай-ақ соңғы көріністе қызыл жолақ автобус, сондай-ақ қызыл түсі бар КамАЗ секілді жүк көлігі жолда қақтығысып қалған көрініс болды. Жолда өте абай болу керек деген ескерту түсті. Мұндай қауіпті жағдай қаңтар айы бойы, сондай-ақ ақпанның ортасына дейін сақталады деген ақпарат келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Қаңтардың 17-сі таңғы зікірдегі ақпараттар. Көк теңіздің жағасында Мәруан апай көрінді. Одан таудың іші көрінді. Оның қабырғасы төрт бұрыш қазылған жер болды. Сол жерде ескі жайнамаз бүктеулі болды. Үш қалын кітап, ташбих көрінді. Әбу Бәкір Сыдықтың пайдаланған заттары деген көкейге үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 16 қаңтар. Ақшам зікірінен алынған ақпараттар мен көріністер. Зікірге Шәмші Қалдаяқов келді. Көрініс болды. Көріністе Қыдырәлі Болманов домбыра тартып сахнада тұрды. Қасында Жанболата қолдап қолпаштап тұрғандай. Дәстүрлі әндерді жандандыру керек. Эстрада жанрына көп көңіл бөлініп жатыр. Қазақтың қасиетті домбырасы қалды бір бұрышта. Дәстүрді дамытыңдар деп кетті Жанболата. Тағы бір көріністе аяғы ауыр әйелді көрсетті ішін. Ішіндегі сәбиі тыпырлап, мазасы қашып тұрғандай. Зікір қосылып еді, әлгі бала тынышталып қалды. Зікірді тыңдап естіп тұрғандай. Үнемі зікір тыңдап жүрсе, аяғы ауыр әйелдер жеңіл босанады және балалары ақылды болып туылады екен. Өскеменнен Жанар. Таң зікірі. Шеңбер көрінді, үстінде тегіс бассыздық болды. Және масондардың белгісі көрінді. Ыдыс ішінде X белгісі болды. Осы масон белгісі және басқа нәрселер үлкен шелек ішіне тасталыныпты. Барлығының негізі бір құдайдан шығады деген үн келді. Ортасында X белгісі оның екі жағынан нұсқап тұрған стрелка пайда болды. Шаян шоқжұлдызы келе жатыр екен. Ерінге жағар далаптың құрамында олы қоспалар бар. Бұрынғы уақыттарда орыс әйелдері салған қылышан тұнбасын пайдаланған. Кеңістікте 7, 8, 4, 4 саны көрінді. Құрбандыққа қоймалы шалыныпты. Әнуар Бегіманы. Шайпа ауыз, өсекші, ғайбатшы, жалақор қатындарға тәмсіл. Көрегендер даналар болып есептеледі. Ақиқатты біле тұра қасарысқан жас келіндер екқабаттары түсік тастайды.
Құдайдың үкімі түскен қасиетті балалар өмірге келуі тиіс. Ана тұрарлық болмаса, ақыретке кері қайтады. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, армысыздар, қазақ елі. Бірінші көріністе бір столдың үстінде тұрған әйнек құмыраны көрсетіп жатыр. Құмыраның жартысының жартысындай мөлшерде сұйықтық зат тұр, майға ұқсайды. Сосын көкейге келіп жатыр, борсықтың майынан жасалған май деп. Сосын не үшін керек деп сұрап едім. Шихан дейді, сыздауық, соған емдік ретінде қолданылады дейді. Шаңырақты көрсетіп жатыр, кейгіз үйдің шаңырағы. Кеңістікте қалықтап тұр, сосын шаңырақтың астында қызай қалпақ дейді. Сондай қалпақты көрсетті. Одан кейін көріністе бассейнді көрсетіп жатыр. Бассейннің беті кәдімгі кір көпіршіктен кір болып тұр. Сосын жағасына, жаға шетіне таман жерде сыпырғымен сыпырғыны бассейнге малып қойыпты. Сондай көрініс болды. Қайырлы кеш, бүгін келген ақпаратты ащы шындық бетті тіліп өтір деп келді. Содан соң 50 санын көрсетті. 50 сүре деп келді. Өмір әйелден басталады. Ақ жаулықты киіп етекті ұзартам деген әйелдерге ақ жаулықты аналар қолдау салуда деп келді. Жердің астына құдыққа түсіп жіберді. Құдық көнейім деп құдыққа түсіп кеттім. Түсіп кеттім ішінде жаңағы балықтардың неше түрі акула, киіктер жүр. Бірақ түсіп едім, маған бәрі амандастыдар. Жаңада бірімен бірі сөйлесіп жүр кәдімгі қазақшалап. Соны мен де амандастым да жүре бердім, жүре бердім. Сонымен жаңадан сұрадым, мен бұның шығатын бір тесік болу керек қой дедім. Мен қашан жүре беремін, мен жүзіп дедім да. Сөйтіп олар жет, сен өзің тап дейді. Шығатын жолды өзің табасың дейді да. Е жарайды деп соны ары жаңа түскен құдығымның аузына келдім. Жоғары қарасам биік екен. Ойланып тұрдым, қалай мен қалай шығамын деп тұрдым. Сол өлінген көрініс маған не бабамыз келді. Есе бабамыз келді да, аузымды ашты, аузымды ашып, аузымды қағып түкіріп жіберді ме деп. Жүтті, жұтып алдым. Соң алдымнан өкі елік өткізді. Елік. Қалың елік, ол елік қызғанатты, қыз елік болды. Соң бұғы көрінді. Соң маған жаңағы бұғының сүтін сауып берді. Еліктің сүтін сауып берді де маған ішімнан деді. Ішіп алдым. Одан кейін қасқырды көрсетті, маймылды көрсетті, пілді көрсетті, итті көрсетті. Мыналардың сүттерін де сен іш деді. Бәрін ішіп алдым. Енді бұның қайсысы адал, қайсысы арам, өзінен өзің ар тауып ажат деді. Соны айттым. Бұғы мен еліктің сүті адал дедім. Неге дейді? Олар шөбірейді ғой дедім. Ет жемейді дедім. Со қасқыр мен иттің сүтіне арам болады деді. Олар ет жейді дедім. Жемеді көңіл әсен деп едім. Жай деді. Амында пілші деді. Піл ет жемейді ғой деді маған. Со ойланып қалдым. Мен ет жемейді дедім. Пілдің сүті қалай енді саған арам болады деді. Ойланып тұрмын да. Сөйтіп айтады. Бұның жауабын өзің табасың дейді. Өзің таба ал дейді. Сол не біткенше, зік біткенше сол пілді өсетіп тұрып алды. Бұл піл неге өсеттің маған деп мен сұрақ қойдым. Жоқ, оны өзің табасың дедім маған. 18-ші қаңтар Баян-Баята ордасы кешкі зікірден ақпарат. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі шам намазында көрінген бір шөп салатын жер бар екен, бір тәу телешкі тәп-тәп бос шөп жаңағыны бір әдеме саған. Сөйтіп соны әкетіп бара жатыр тракторменен. Үлкен енді телешкісі ұзын. Ойбай, мен ол жақсы артқан екен ғой деп жақындап барсам, адам жоқ. Бір шал жүр сақалы, мынандай орыстың шалы екен, жалаң бас. Жаңа агороттарын жөндеп жатыр екен. Бер жағында бір үстелге Аманбай құсатып айыбды отырғызып қойыпты, аузын байлап қойған айыдың. Отырып ол айқыс бірақлап, жуас болып қапты, тегісе дыбыс шығармайды. Сөйтіп бұл жуасытқан екен ғой әбден деп, содан бір 3-4 үйрек келді.
yürek geldi, çattım derge. Biriyeu erkege maymul bolup ketet. Bilesi kaytıp yürek bolası, ayak jağında kaytıp yürek bolup çattı. 3-4 yürek sol bugünkü körgen körünüs. Kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Astıkka, dändi dakıldarga baska elden suranstar artadı eken kelişekte. Сондай-ак қазіргі кезде құбырдағы суларды тазартып ішпесе, ішек бетінде ішкеннің өзінде ішек құрт ауруларында ауруларын қоздыруы мүмкін деген ақпарат келді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қаңтардың 18-і таңғы зікірдегі ақпараттар. Шоқан Уәлиханов ата қолдау салды. Көнерген көне заманның даналығы қалыптасар. Қашқария сырының шындығы ашылар. Одан жап-жарық болып жанып тұрған ақ тас көрінді. Асыл тастың асыл сөзі шығып, бойға қуат құяр деген үн келді. Ахмет Байтұрсынов атамыз, Бейімбет Майлин атамыз қолдау салды. Шам шырағын жанғанда шырағын сөнбес мәңгіге. Қолдан келген қолғабысты жүрекпен жазып қалтырдық. Қазағымның жоғын жоқтап, мұнын айтып деген үн келді. Ақшамызды күресінбей атат. Dünya sevgüçler önemi birin tapsa, birin joğaltar. Mağlı jımsalmay berekesiz. Jalgan tüller, jürekleri tot basıp, dünyanın kızığına toymastan türlü jalgan akbaratlar taratpaq. Kızganız kuralmaşılıkta sanları artpaq. En soraklılar esin joğaltıp, Allah'ın elşilerine gelgen hikmetlerine karşı şığu. Akşam zikri. Екі тырна бір-бірінің артынан ұшып бара жатты. Артқысы тұмсығымен алдыңғысын соққанда X белгісі шықты. Егіздер шоқ жұлдызы белгісі көрінді. Жаңа туылған сәбидің көздерінде бірде-бір ағы жоқ, толықтай қап-қара болып тұрды. Абылай хан аты Әлмерек Абзаты. Көріп келдің, ішінен көріп кел шығады. Арқасына құлақ тұр. Бірі нағыз шындықты келтірсе, бірі сезімге берілген. Тоқтам келер кез келді. Еліктен өткіз, мірдің оғы дәл тиер, дуалы ауыз ер мен қатынның болжамы тез қабыл болар. Халыққа сіңірген еңбегі аз болып, ниеті қалыптаспай, қара басын ойлаған көштен қалып қояр. Өз ара жарыс емтиханнан өткізіп жатырмыз. Нәтижесін аяны арқылы жеткізіп отырмыз. 26-шы сатыға шыға алмай құлайды. Перлігін жеңе алмай, халқын сүйе алмай. Атының шабысы баяулар, мәреге жеткен тұрарлық болар, шайпау мінезілерге еш жерде орын жоқ. Қабанбай батыр атты, Абылай хан атаңмен бірге талай майданда шайқасып едік, бір-бірімізге арқа сүйеп, күш-қуаттап, аман алып шығушы едік, көптеген боздақтарды өз қолымызбен жерлеп едік, солар бізге сеніп еді. Ал қазір сендерде сондай сенім бар ма? Саған сенетін досың, жарың, ұлың, қызың, анаң, әкең, халқың бар ма? Сенімге кіру, аюдың апанына жалан қолмен кірумен бірдей, ерлігіңді көрсет, төсіңді сол кезде қағарсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қайырлы бүгін таң намазына келген ақырата бойға қанға сүйекке сіңіп кеткен қаралықтан айырылып құрш жолына жалғанып көтерілу. Рухани азықтану сат-сатымен адамның рухани деңгейі көтеріліп, көз қарасы өзгеріп, санасы ашылып, көкеге үн келеді, аруақ жетелейді, сол халге жету. Құдай аруақ қоршан ортамен тіл табысып, сырласу, нәпсі тиіліп, жер анадан қоршан ортамен бір-бірімен қуат алмасу деген ақпарат келді. Адам заттың қазіргі деңгейі өте төмен, басқа деңгейде болу керек. Көз қарасы, ой санасы. Адамның қабілеті толық меңгерілмеген, қара күштің ықпалымен байланып қалған. Адамның табиғатпен тіл табысып, қоршаған ортамен тілін түсіне білген, қоршаған ортамен ажырамай Құдай хикметтерін көре білген. Адамзаттың көздерінің санасын перде дұрыс, қара күш жауып тастаған. Сол перде сылынып, адамзат деңгейі өсіп, ел жер өзгеріп, сол жетістікке әруақ жолы арқалы адамзат жетеді деген ақпарат келді. Ителгі қаршыға деген құстар болады, Күйкентай. Соны сол тектес құстар
Uşup kettim bir kezde, kanatım kap. Sosun kaydadan uşup kettim, kaydadan uşup kettim, kaydadan uşup kettim. Söyledim, kozgalış yasağını kösetti. İkinci körünüste bir adam alakhanı jayıp kele jatır bağın qaray. Alakhanda ortan jilik bar, koyun ortan jilgi. Sosun jiliktin qasında iki tal kompit bar eken. Sonu mağın qaray alıp kele jatır. Üçüncü körünüste sızba. Мындай сызба болду. Бирок кап-кара болду мынау. Айыл кисилердин шашына окшоп калат, кап-кара болду. Осунун мына үч жагынан металл кесетинин кайшы менен кесип жатканын көрсөттү. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Асакан кур эрекше мээримди Алланын атынан баштайын. 18 кантар таңгы зикирде көргөн көрүнүс. Бирше көргөн көрүнүстө. Жаш жигит келеатты портфель колунда үстүнө кийген костюм шалвары алден убакта шапанга айналды кийими. Содан кийин көрсөткөнү Димаш Кудайберген Димаштын түрүн көрсөттү. Ушундай көрүнүштү. Содан кийин көргөн көрүнүш тау, тау өтө бийик жана кыр бир кыр жар сыяктуу болду. Бир жар. Содан көктөн түшүп келеатты. Sonu Hud Peygamber dedi. Sol elden vakti arkarı kaynaldı. Arkarı kaynaldı. Daha evli adam kaynaldı bir. Sonra tümün üstünde Karapayım adam kaynaldı. Olsun da böyle işte. Sonra giyin görsetken bunu işte kıyımdı görsetedi. Kıyım jel. Canağa jerdi. Jer alemin tadına batkanday. Canağa jelin tüsü kümüske aynaldı olsun da. Kıyım. Kümüs tüstüsü oldu olsun da böyle işte. Содан кейінгі келген ақпаратта Қазақстан елінде телевишка салынады өте биік. Және телевишканың үстінде бұлттың арасында болып, сонда биік ғарыштан ақпараттар алып отыратын осындай. Және ең үстіңгі қабаты шынайнекте болды. Сонда көктегі болатқан құбылыстарды бәрін содан көріп отырады. Теледидар көргенде сондай көріністі. Өте бір керемет ғажап болды. Содан кейін көрген көрісте жер үй. Жер үйдің алдында мынандай труба тұрды. Трубада мынау ромбик сияқты келгенде мынау артыңғы жағы жалғанбаған үстіне қарай тағы да бір ұзын үстіне жалған тұрды да міне ішке кезінде ромбик сияқты болды и осыдан үн шығып тұрды осындай көріністе бүгінгі алған ақпараттар. Армысыздар ма, мал жандарыңыздар ма, бүгінгі көрген ақпаратта маған бір дәу таста кеп көрсетті. Үлкен тас енді. Бір жетінде рауғаш өсіп тұр, бір жетінде гүл өсіп тұрды тастың үстінде. Сол жаңағы бардым, айланып жүрді. Мен айттым, бірақ мен мынаны түсімде көргенмін дедім. Маған қайта-қайта осы тас әкеле береді, бұда не құпия бар дедім. Сөйтсем бұл таста құпия бар деді. Көбінесе өзің туған жерлерінде сондай құпия ақпарат бар деді. Адам арасы да әркімге өзінде тағдырына жазған деді Алла. Ол туған жерінде деді көп. Түсімде көргем 5-6 рет жаңағы бір жердің рауш өспеді бір жерге. Сондықтым дедім. Мына түстің несі болады? Жуы болады дегенді да. Міне жуы болса да. Міне түсімде жаңағы тасты 5-6 рет көрсеткен. Енді мына маңлай көзімден осы тасты көрсетіп отыр да, бұл таста құпия бар дейді. Бұл өзіңе ғана берілген дейді. Қарға қаптап кетті да. Қара құсын қаптап адамдардың еттерін жеп жатыр да. Сол бұлар неге қаптап кетті деп едім. Енді қазақтың көбі қара Қытайға айналып кетеді деді. Қытай халқының біреуін көрсетіп жатыр да, жердің астында әскери базасы бар деді. Содан енді індет шығады деді осы қара құзғындардың індеті шығады деді. Соң қара құзғын қарағарға абыл мен қабылдың да байланыс бар деді. Бұлар ұзақ өмір жасайды деді. Одан кейін бұл қара қарға қара тобыр деген Абай мен Шәкәрімнің өлеңінде айтып кеткендер бар дейді. Абай мен Шәкәрімді оқу үшін сен Құдайға бірінші тәуекел ет дейді.
Абай мен шәкірімді оқу үшін сен сондай адал тамақ ішіп кейін дейді да. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайыр кеш. Бүгінгі ақшам намазына кейін ақпаратта жалпы мына қара күштің қара құмпағының соңғы демі шабуылы жалпы қазақ халқы қазақтың ата салт дәстүрі сыналуда деп келді. Осы сынақта әр адамның өзінің қосқан үлесі не тамалы құдайдан тілеген тілеуі еселеніп жазылып өзіне де әулетіне де жеңілдігі жақсылығымен болады деп келді. Әр адамның не тамалы ниеттенген. Бисмиллахиррахманиррахим. Зікірдің уақытында анау шамда не қасында сумка тұрды. Сумка аузы үлкен екен, анау коробка сияқты. Ашық тұр, ішінде қамшы бар. Қамшы, тәспі и шам жанып тұр мен қасымда. Сонда көрініс болды. Және де 6 жастағы бала анау текеметте жайна намаз оқитын жасыл екен, соның үстінде ойнап отыр. Өте ақылды, намандық ұрпақ бала деп келді. Сол жерде ойнап отырған заттары жұлдыз. Жұлдыз сияқты заттарым ойнап тұр, жылтырақ. Жұлдыз болды, тағы бір өрнек болды, төрт бұрышек. Кейін мынандай 40 м 40 саны мынандай жазғандай м к әрпі көрінді. Кейін м екіге бөлінді де мынандай үш бұрышекке айланды. Үш бұрышек дегенде тау сияқты бөлінді. Ақы F-ке айланды, одан кейін E-ге айланды. Кейін тау сияқты бір өтісі бөлінді де, бір бөлмеде бір қыз отыр екен, үш бүршек болып қыз соған кірді де, отырды, шашын өріп отырды. Сонда көрініс болды. Бисмиллахиррахманиррахим. Қарабура ата қолдау салды. Зікірде 7 жастағы өкілі бала зікірдің соңына дейін Талғат ағаның қасында отырды, алақан жайып. Тұсауы шешіліп атқан жас балалар жүгіріп жатты. Үлкенді той болып жатты. Көкпар тартылған бейне, көкпар тартыстың бейнесі көрінді. Аттар жарысуда. Байге, додаға байгелер шабылды. Байгенің соңында қарабура атаның сыйы бар деген көкейге үн келді. Зікірде көріністе, кейінгі көріністе екі құзғын қара қарға отырды. Бірі-біріменен тілдесуде. Көкейге үн келді. Тоқаев пенен Путин өзара келісімге келуде. Қызыл жолбарыс асықпай құйрығын бұлаңдатып, Баян-Бай ата ордасының алдында күзет көтірді. Шетел қиранды, жер үйлер көрінді. Марқұмдардың денесі жерленбеген жерде жатқан денелер көрінді. Корея халқында қатты жарылыс болды. Жер, су, ауа улануда, табиғат ластануда қаралыққа. Соңғы көріністе маймылдың тайраңда билеп тұрған бейнесі көрінді. Қырғыздың әнші бишілеріне жан ауруы, маймылдық дерт ауруы басталады деген ақпарат алынды. Altyazı M.K.